Кім лайк басады, Құдай тағала ол лайк басқан саусағына құт береке берсін. Енді лайк баспағандарды іштен айтпай ақ қоямын, өздерің біліңдер. Армысыздар, алты алаш халқым. Біздің байлығымыз, мұнайымыз, шын мәнінде әлі де 100% Назарбайдың баласы Кулибаев, Тимурдың қолында екен. Біз Тоқаев жасырған ақпаратты жария етеміз. Сіз біздің күресімізді қолдап, лайк қойып, подписка жасаңыз. Швейцариялық Берл компаниясы дүние жүзінде жұмыс істейтін әлемдегі ең ірі жеке мұнай трейдері. Бірақ қазақстандықтар үшін бұл компания бірінші кезекте Нұрсұлтан Назарбаевтың күйеу баласы бизнесмен Тимур Кулибаевпен байланысы үшін қызықты болуы мүмкін. Кулибаевпен ынтымақтастықтың арқасында Берл арасында қазақстандық мұнайдың ең ірі экспорттаушысы болды. Біз еуропалық компанияның ішкі мұнай нарығын қалай монополиялай алғанын айтып береміз. Қазақ саудагерінің шетелдік сенімі. Ресми түрде Тимур Кулибаевтың шетелдік мұнай трейдерлерімен ешқандай байланысы жоқ, бірақ шетелдік ұйымдардың тексерулері мұндай байланыстарды әлі де дәлелдеп отыр. Олардың бірін 2018 жылы Швейцарияның Public Eye өткізді. Жарияланған материалдарда 2014 жылдың өзінде Вэдл экспортқа арналған қазақстандық мұнайдың 1/4 бөлігін сатқаны, содан кейін біздің елдегі ірі мұнай кен орындарына толық қол жеткізгені айтылады. Тергеушілер бұл жетістікті компанияның қазақстандық басқарушы элитаға жақын адамдармен байланысымен ұштастырды. Бұл Бэрлға миллиардтаған долларлық келісім шарттар жасауға мүмкіндік берді, және Тимур Кулибаев осыдан жанама пайда алып отырған. Үкіметті сынап, министрлікті мақтады. Былтыр желтоқсан айында Екібастұз қаласының жылу жүйесіндегі апаттан кейін өткізілген үкіметтің кеңейтілген отырысы президенттің 2022 жылы кабинет мүшелерімен өткізген соңғы жиыны болды. Бұл 20 қарашадағы кезектен тыс президент сайлаудан кейінгі азғана ауыс-түйістен соң президенттің қатысуымен өткізілген үкіметтің алғашқы басқосуы еді. Сол жиында президент Тоқаев премьер-министрден бастап үкімет жұмысын сынға алған. Жекелеген министрліктер мен әкімдіктерге қарата кемшіліктерді сөз еткен президент сыртқы істер министрлігінің жұмысына ғана оң баға берді. Сыртқы істер министрлігі шетелден инвестор тарту үшін тиімді жұмыс атқарып жатқанын атап өткен жөн. Елшілер шетелде түрлі кездесу өткізіп, елімізге инвесторларды жетелеп әкеледі деуге болады. Бірақ жобаны жүзеге асыратын кезде жергілікті жерде түрлі мәселе туындайды. Бір сөзбен айтсақ, біз дайын инвесторлардан айырылып қалып жатырмыз деген президент Тоқаев. Саясатты сезіну. Президент Тоқаев парламент сенаты төрағасы болған тұста да шетелдік дипломатиялық лауазымды тұлғалармен жиі кездесетін. 2019 жылы сол кездегі президент Нұрсұлтан Назарбаев орнынан кетерде президенттікке Қасым Жомарт Тоқаевты ұсынған. Сонда ол Тоқаевтың бірнеше шет тілінде еркін сөйлейтініне және сыртқы саясаттағы тәжірибесіне мән беретінін мәлімдеген. Ол Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтының түлегі, ғылым докторы, Қытай, ағылшын және француз тілдерін еркін меңгерген. Басшылық орындарында мол тәжірибе жинаған. Елдің сыртқы саясатын қалыптастыру кезінде сыртқы істер министрі болды. Премьер-министрдің орынбасары, сыртқы істер министрі, премьер-министр, сенат төрағасы болды. Елдің экономикасы мен саясатын жетік біледі. Бұл бас хатшысының орынбасары болып жұмыс істеді. Елдің ішкі және сыртқы саясатын жан-жақсы сезінеді. Қазақстанды басқаруға лайықты азамат деген Назарбаев Тоқаев туралы. Қасым Жомарт Тоқаев 1975 жылы Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтын бітірген соң СССР-дің Қытайдағы және Сингапурдағы елшіліктерінде әртүрлі қызмет атқарды. Ал Қазақстан тәуелсіздік алған соң ол Алматыдағы қызметін сыртқы істер министрінің орынбасарлығынан бастады. Тоқаев сыртқы саясат тұжырымдамасын жасаушылардың бірі. Ол 1993 жылы Ресей дипломатиялық академиясын тәмамдаған. Тоқаевтың докторлық зерттеу жұмысы да сыртқы саясат тақырыбына арналған. Ол премьер-министр қызметін атқарған 2001 жылы Мәскеуге барып, Ресей дипломатия академиясында жаңа әлемдік жүйенің қалыптасу кезіндегі Қазақстан тақырыбында докторлық диссертациясын қорғаған. 2022 жылы қаңтар оқиғасынан кейін бір ай өтпей жатып президент әкімшілігінің басшысы ауысты. Осы қызмет жүктелген Мұрат Нұртілеу халықаралық қатынас маманы көбіне елшіліктерде, сыртқы істер министрлігінде қызмет атқарған. Ал қаңтар оқиғасынан жарты жыл өткенде, маусым айында президент Тоқаев мемлекеттік кеңесшінің мәртебесі мен өкілеті туралы жарлыққа қол қойған. Тікелей президентке бағынатын мемлекеттік кеңесшінің бірінші өкілеті ішкі саясат бойынша стратегиялық ұсыныстар әзірлеу. Елде ішкі саясатты жүзеге асырумен президент әкімшілігі айналысады. Президент әкімшілігі ішкі саяси тұрақтылыққа да жауап береді. Мемлекеттік кеңесші қызметіне бұрын президент Тоқаевтың көмекшісі, кеңесшісі, мемлекеттік хатшы болған Ерлан Қарин тағайындалды. Азаттық сарапшылардан президент Тоқаевтың ішкі саясатының сипаты және оны жүзеге асырушылар жайлы сұрап көрді. Олар Тоқаев билікке келгеннен бері өз командасын толық қалыптастырып үлгермеді деп есептейді.
Саясаттанушы Серік Белгібайдың айтуынша, Тоқаевтың ішкі саясаты туралы сұрақтарға жауап беру үшін мынандай мәселелерге назар аудару керек болады. 2019 жылы Тоқаев президенттікке келгеннен бері билік консолидациясы әлі қалыптасып бітпей жатыр. Назарбаев төңірегіндегілердің біразы президентпен қалды. Арада сәл уақыт өткенде жұрт Тоқаевтың президент екеніне де үйрене бастады. Басында бұл кейбіреулер үшін күтпеген жағдай болды. Қазір адамдар Назарбаевсыз өмір сүруге үйренді. Қайта Назарбаевсыз өмір сүру оның кезімен салыстырғанда көбірек жақсы екенін түсінді, дейді саясаттанушы. Серік Белгібай Тоқаевтың ішкі саясатын айқындауда қаңтар оқиғасы маңызды рөл атқарғанымен, әлі де белгісіз жайт көп деп санайды. Айтуынша, қазір Ақорда мен кітапхана, экс-президент Назарбаевтың кеңсесі сонда рет. Арасында алшақтық пайда болған. Қазір ішкі саясатқа кім көбірек жауап беретінін дөп басып айту қиын. Президент әкімшілігінің қазіргі басшысы Мұрат Нұртілеу де көбіне сыртқы істер министрлігі жүйесінде жұмыс істеген. Мұндайда мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин жиі көзге түсіп жүр деп санайды саясаттанушы. Көрінбеген екінші президенттің ықпалы. Саясаттанушы Шалқар Нұрсейітов президент Тоқаевтың қаңтар оқиғасына дейін ішкі саясатқа ықпал ете алмағанын айтады. Тоқаевтың ықпалы қаңтар оқиғасынан кейін байқала бастады. Ішкі саясат президент әкімшілігінің басшысы мен орынбасарлары және мемлекеттік кеңесші арқылы жүзеге асады. Оған президент әкімшілігіне тәуелді парламент пен әкімдер қатысып отыр, дейді Нұрсейітов Азаттыққа. Ол президент әкімшілігінің басшысы Мұрат Нұртілеу көбіне сыртқы саясат мекемесінде жұмыс жасаса да, Тоқаев сенат төрағасы болған кезде сенаттың аппаратын басқарғанын айтады. Шалқар Нұрсейітов Тоқаев пен Нұртілеуді байланыстыратын тағы бір жайға мән береді. Президенттің ұлы Тимур Тоқаев пен Нұртілеудің інісі Шалқар Нұртілеу екеуі бизнес серіктес. Бұл туралы Азаттық зерттеуінде жазған болатын. Саясаттанушы қаңтар оқиғасынан кейін президент Тоқаевтың мемлекеттік кеңесші өкілетін ұлғайтқанына назар аударады. Оған дейін мемлекеттік хатшы президенттің көлеңкесінде жүретін қызмет сияқты еді. Бұрын мемлекеттік хатшы лауазымы басқа қызметке тағайындалғанға дейін салмақты саясаткерлер уақытша атқаратын қызмет сияқты көрінетін. Конституциялық реформа барысында мемлекеттік хатшы лауазымы мемлекеттік кеңесші болып өзгертілді. Бұл белгілі бір дәрежеде президент әкімшілігі басшысының орынбасары атқаратын қызметті жүктеп алғандай сезіледі. Мәселен, ішкі саясатты талдау және ұсыныс жасау сияқты президент әкімшілігі басшысы орынбасары құзырын өзіне тартып алғандай әсер қалдырады, дейді Нұрсейітов. Кім лайк басады, Құдай тағала лайк басқан саусағына құт береке берсін. Енді лайк баспағандар іштен айтпай-ақ қоямын, өздерің білесің.